Армысыз қадырлы көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, елде індет жұқтырғандар саны 20 мыңға жуықтады. Науқастардың 12304-і жазылып шықса, өкінішке қарай 147 адам дәл осы індеттен қайтыс болды. Қадырлы көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бүгін карантинге байланысты бірқатар мемлекеттік жәрдемақыларға енгізілген өзгерістер жайында айтпақпыз. Ал студия қонағы Алматы облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының бөлім басшысы Мәулен Сүлеймен. Мәулен мырза, қош келдіңіз. Армысыз. Енді алдымен осы әлеуметтік көмекке тоқталсақ, төтенше жағдай басталғанға дейін, яғни бұл қаңтарға дейін деп айтайықшы, қаңтарға дейін барлық өтініштерді өткізіп отырды. Бұл жерде яғни 1-90-да өтініштер білдірілді. Одан кейін жаңында 16 наурызда төтенше жағдай енгізілуіне байланысты, ол кісілердің барлық өтініштерінің тағайындалған атаулы әлеуметтік көмекті 2-90-ға автомат түрде созды. Бұл жерде яғни 109-шы бұйрық бар жаңына министрліктің, сол жерде яғни нақты көрсетілді. 1-90-да тапсырған азаматтар қайтадан 2-90-да тапсыру қажет емес, яғни ол кісілерге автомат түрде созылды деп. Ал 2-90-да тағы да азаматтар тапсырған азаматтар тағы да анықталып жатты ол жерде. Бұған дейін барша халық жаңағы сіздерге барып өтінішті жазып солай толтыратын еді ғой. Ал қазір мынау жаңағы сайт арқылы онлайн өтініш тапсыру деген мүмкіндік бар ма? Мүмкіндік бар. Бұл жерде яғни негізгі стандартқа сәйкес бұл жерде қағаз түрінде өткізу қажет болатын. Одан кейін төтенше жағдай енгізуіне байланысты жаңа аталған бұйрықта нақты көрсетілді. Мемлекеттік қызметтердің барлығы электронды форматқа ауыстырылсын деп. Сол жерде яғни электронды үкімет порталы арқылы азаматтар өтініштерін білдіріп жатты. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қоңырау қабылдап алайық. Қайырлы кеш көрермен. Байланыстасыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен мынау 42500 теңге бөлінді ғой сіз қалғандарға. Мен айтпа аламын, көпбалалы анам, квартира тұрамын. Елдің бәрі алып жатқаннан кейін мен де қызығып алдым ол ақшаны. Алғанда мен де 1325 теңге төледім, ауылда тұрамын ғой. Енді айтпа қаншалықты зияны бар, бірақ 42500 теңге маған отказ шықты. Соны айтпа қаншалықты зияны тиіп, соны анығын айтып берсеңіздер өтініш. Ол доходқа санала ма? Саналмаймын, бірақ 42500 алған жоқпын мен. Бұл жерде төледім, бірақ мен жұмыс істей алмаймын, өйткені балдарым кішкентай. Бұған дейін жаңағы жәрдемақыны алып отырдыңыздар сіздер? Алып отырдым. Жақсы. Бұл жерде түсінікті. Бұл жерде бұл кісі 42500 алған, ол кіріс көзі ретінде саналмайды. Бұл жерде ең бастысы бұл кісі жаңа ЕСП деп айтып отыр ғой, бірыңғай жиынтық төлем. Бұл кісі төледі бірыңғай жиынтық төлем, яғни өзінің жаңағындай мәртебесін мен жұмыспен қамтылған азаматпын деп өзі көрсетіп отыр. Соған байланысты негізгі мына есептеу жағынан бұл жерде бұл кісінің кірісіне жаңағындай бірыңғай жиынтық төлемді есептеу қажетпіз. Ол жерге біз 25 айлық есепті көрсеткіш ретінде тағайындап көрсетеміз. Ол яғни 69405 теңге. Бірақ та енді қазіргі таңда бұл біздің 12000 атаулы әлеуметтік көмек алушыдан 45%-дай осындай бірыңғай жиынтық төлем төлеген болып шықты. Сондықтан біздің де облыс тарапынан министрлікке бірнеше ұсыныстар жолданды. Соған байланысты қазір министрлік тарапынан мәжіліс, сенат депутаттарына өздерінің ұсыныстарын білдіріп отыр. Ол алда 1 шілдеге дейін бұйыртса өзгерістер енгізілуі мүмкін. Жаңағыдай бірыңғай жиынтықты төлемді есептемеуге. Жаңа біз біргеміз аясында 50000 теңгедей ақшалай көмек алғандар бар. Сосын осы жәрдемақы 42500-ді теңгені алғандар бар. Осыны алғандардың барлығына жаңағы бұл табыс салығына қосыла ма негізі? Табыс салығына негізгі қайырымдылық қорынан төленген қаражаттар ол саналмайды. Және де тағы да кейбір азаматтар мысалға атаулы әлеуметтік көмек алушылардың 6 жастан 18 жасқа дейін балаларына 2 айлық есептік көрсеткіш ретінде жаңдай әлеуметтік пакет берілген. Сол әлеуметтік пакетте бұл жерде есепке алынбайды.
Бұл жерде енді қазір тек қана бірыңғай жиынтық төлем ғана ашық сұрақ болып тұр. Бұл жерде негізгі егерде өзгеріс енгізілмейтін болса, бірінші шілдеден бастап, онда бұл кісілерді бірыңғай жиынтық төлем есептелінетін болады. Жаңында кіріс көзіне 69 мың теңге көрсетілетін болады. Жақсы, қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз, студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. 400109 біздің байланыс нөміріміз, WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жолдаңыздар, қоңырау шалыңыздар, күтеміз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып алайын. Көрермен, біз сіз тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Амансыз ба? Еңбекші қазақ Шелек ауылынан хабарлап тұрмын. Аты жөнім Иманқожаева мөлдір, мен төрт балам бар. Жұмысқа балам үшке толғаннан кейін кірдім, маған келесі ай айысты шыға ма, атаулы әлімін шыға ма, шықпай ма, соны білсем бола ма? Бұл жерде енді бұл кісінің сұрағы... Жұмысқа енді тұрдым дейді. Иә, жұмысқа енді тұрған кезде бұл кісіге тағайындалады. Егер де бұл әр адамның, мысалға, өтініш берген кезіндегі біз кірістерін есептейміз. Одан кейін материалдық тұрмыстық жағдайын барып тексеру қажет. Оған учаскелік комиссия үш жұмыс күні ішінде барып анықтап біледі. Дәл қазіргі жағдайын? Дәл қазіргі жағдайын. Мүмкін жаңада басқа үйлерге көшіп, мысалға немесе басқа кіріс көздер келген шығар. Соған арнайы учаскелік комиссиялар бар. Сол учаскелік комиссиялар анықтап білгеннен кейін өзінің қорытындыларын береді. Бұл кісі нақты мұқтаж деп. Сол кезде жаңа жұмыспен қамту әлеуметтік бағдарламалар бөлімдері бұл кісілерге тағайындайтын болады. Ал енді қазір тікелей эфирде бұлайынан бұл кісіге нақты кесіп айту мүмкін емес. Мәуле мырза, мәселен, дәл осы хабарласқан көрерменіміздің жағдайында, ол кісі міне енді шықты, жұмысқа шықты, бірақ та қандайда бір себептермен жұмыс істегеннен кейін 5 күннен кейін, болмаса бір аптадан кейін, 10 күннен кейін жұмыстан қайта шығып қалуы мүмкін. Сіздер жағдайын барып көріп кеткеннен кейін, барлық кірісі барлығы жақсы дейміз де, бұл кісі қайтадан жұмыстан шығып қалған жағдайда сіздерде қандайда бір жеңілдіктер, осы бір ай кішкене қатарға ілесіп кеткенше, айлығы қолына тигенше деген бір жеңілдіктер бар ма? Жеңілдіктер бар болғанда бұл кісі егер де жұмыстан шығып кеткен жағдайда, бұл кісі 10 жұмыс күн ішінде жұмыспен қамту орталығына барып, өзінің міне мен осындай жұмыстан шығып кеттім, немесе міне жаңадан жұмысқа орналастым, басқа жерге кірістерім өзгерді деп мәлімдеу қажет. Бұл яғни атаулы әлеуметтік көмекке өтініш білдірген кезінде астында бұл кісі сол мәліметті 10 жұмыс күн ішінде мен ақпарат беріп отырамын деп өздері растап қол қояды. Соған байланысты бұл кісілер 10 жұмыс күн ішінде жаңағыдай хабардар ету керек. Егер де жұмыстан шығып кеткен жағдайда жұмыспен қамту орталығы бұл кісімен жаңағыдай жеке жұмыс жоспарын құрады. Яғни бұл кісімен әлеуметтік контрактқа отыратын болады, келісімшартқа. Бұл кісіні ары қарай немесе уақытша жұмыс орындарына, немесе жаңағыдай тұрақты жұмыс орындарына жолдайтын болады. Немесе жаңа кәсіптік даярлау бар, және де қайтарымсыз гранттарға да ие болуына құқылы. Хабарласқан көрерменіміз қанағаттанарлық жауап алды деп есептейміз. Хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Көрермен, біз сіз тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз. Мен Алматы облысы Қарой ауылына хабарласып тұрмын. Мына 42500-ді алу үшін ЕСП төленді ғой. Иә. Сол төленген, мысалы алмаған аналасқа доход есебінде есептелмесіншілер, мына жоғарғы министрлерге айтқым келеді. Осыны аяқсыз қалдырмасыншы, бүткіл анаға айтып бөлінсін деп, өйткені қазынанда қиын жағдайда, мысалы қатты мынау квартира тұрған аналар қатты қиналып жатыр. Егер де ол біз төлеп, мен мың ЕСП-ні төледім, бірақ маған 42500 отказ шықты. Егер де ол доход есебінде есептеліп кететін болса, мен ЕСП-ға уже ілінбей қалайын деп тұрмын да, уже мен ары қарай уже енді уайымдап отырмын, қалай күн көремін деп, өйткені квартирам бар, тамағым бар, ойланып төрт баламен мысалы. Рахмет көрерменім. Сауалыңыз түсінікті. Мәуле мырза, көрерменіміздің айтып отырған сөзінің де жаны бар. Бұл жалғыз емес, барлық аналардың үні шығар ар жақтағы. Хабарыңыз бар ма? Министрлік тарапынан бұл мәселе көтеріліп қаралып жатыр ма? Бұл жаңа да айтып өттім. Бұл мәселе, бұл уже қарастырылып, нақты заң жобасы белгіленіп, бұл келісуге жолданды. Қазіргі таңда әділет басқармасында келісуде жатыр. Егер де сол органдар келісіп, ары қаратай нақты тіркеп беретін болса, онда жаңағыдай бірыңғай жиынтық төлемді есепке алынбайтын болады. Және де бұл жерде тағы да тек қана бірыңғай жиынтық төлем емес, жаңағы қазіргі індетіміз жүріп жатыр ғой, мына жерде жаңағыдай карантиндік шаралардың күшеюіне байланысты 3-90-ға да бәлкім егер де құжаттардың барлығы мақұлданып тіркелетін болса әділет министрлігінде, онда 3-90-ға да автомат түрде созылатын болады.
Бірінші 90-нан екінші 90-ға қалай автомат түрде өтті, екінші 90-нан үшінші 90-ға дейін солай өтуі әлде мүмкін. Егер де өтпейтін жағдайда бұл кісілер қазір жаңдай электронды цифрлы қолтаңбасымен жаңдай үкіметке арналған портал арқылы өз өтініштерін білдіруі қажет. Егов сайт арқылы ғой. Егов сайт арқылы, сол жерде жаңда кейбір азаматтарда электронды цифрлы қолтаңбалар жоқ. Оған алу үшін мысалға әр мемлекеттік мекемеге барса, өзін өзі қамту бұрыштары бар. Сол бұрыштарда жаңда веб-камералар бар. Сол арқылы тікелей Еговтан өзінің электронды цифрлы қолтаңбасын алуға әлде мүмкін бар. Мүмкіншілік бар. Ол жаңа біздің жұмыспен қамту орталықтарында да әр бұрышта бір маманнан белгіленген тағайындалған сол кісілерге түсіндіріп көрсетіп қалай алу керек екендігін нақты көрсетіп береді. Қадірлі көрермен, осы кезде ескерте кетейін, WhatsApp әлеуметтік желісі сіздердің хат жолдауларыңыз үшін ашылған, қоңырау шалмаңыздар. Өтініш қоңырауды төменгі жақта көрсетілген нөмірге хабарласыңыздар. 40-01-09 бойынша қоңырау шала аласыздар. Толастамай келіп жатқан мынау WhatsApp әлеуметтік желісіне қоңыраудан біз көрермендердің сіздердің яғни хаттарыңызды оқи алмай тұрмыз. Сондықтан өтініш WhatsApp әлеуметтік желісіне тек қана хат жолдаңыздар. Мәулен мырза, енді мына нәрсені анықтап алайықшы. Әлі де өтініш жазушылар бар. Бұл қатарға, бұл санатқа кіріп жатқан азаматтарымыз бар. Егер олар жаңағы жазбаған жағдайда атаулы әлеуметтік көмектен қағылып қалулары мүмкін ғой. Өтініш жазбай қалса, сондықтан қай уақытқа дейін өтініш толтыру керек? Осыны нақтылап айтайықшы. Өтінішті егер де айдың соңына дейін жазатын болса, мысалға қазір шілде айында басталады ғой, мысалға 1 шілдеден 30 шілдеге дейін жазатын болса, ол кісілердікі жаңа шілденің бірінен бастап тағайындалатын болады. Келесі айға өтіп, яғни тамыздың бірі күні жазатын болса, ол кісілерге шілденің бірінен бастап тағайындалмайды. Ол кісілерге яғни 1 тамыздан бастап тағайындалады. Келесі айға бір ай секіріп отырады ғой демек. Жоқ, бір ай секіргенде қай айда жазады, сол айға толықтай 1 күннен бастап тағайындалады. Және де өтініштерді жазған кезде қазіргі халыққа деген өзіміздің өтінішіміз бар. Бұл жерде алгоритмдік, жаңа алфавиттік алгоритм ұйымдастырылып, барлық жерлерге тіркелді. Есіктерде де жапсырылып тұр. Яғни мысалға А әрпінен басталатын фамилиялар, мысалға 1 шілде мен 5 шілдеге дейін келетін болса, мысалға Ш әрпінен басталатын алфавитті азаматтар айдың соңына қарай келетін болса, жаңағыдай карантиндік режимді біз бұзбаймыз. Және де жұмыспен қамту орталықтарында әр жерлерде меткалар бар, жаңағыдай сызба көрсетілген, ара қашықтықтары, жаңағы бетпердемен келу деген сияқты, ол әр азаматтың өзінің борышы деп санаймыз. Сондықтан алгоритмдік режимді, жаңа алфавиттік режимді сақтауларын сұраймыз. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, мүмкіндік болса байланысқа қосып көрейік. Көрермен, біз сіз тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз. Алло, сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Мен бір сұрақ қояйын деп едім. Мен 5 баланың анасымын. Осы ноябрьда босанғам. Январда заявка беріп едім, январда отказ келді. Өйткені мен январда баланың 3 ай ақшасын алдым. Бірақ мен 3 ай ақшасыз отырдым ғой. Отказ келді. Енді тағы берейін десем, жолдасым 2 ай істеген 70 мыңы. Жолдасым 51 мың пенсия алады. По здоровью. Жұмыс істемейді. 2 айға жұмысқа кірбеді, енді қашып кетті карантин. Қазір мен ақшасыз отырмын тағы 3 ай. Енді осы онымен 6 ай өтіп кетті. Енді тағы да 3 ай тос дейді. Ол қалай? Қысқасы әлеуметтік көмек ала алам ба деп тұрсыз ғой көрермен. Иә. Бұл жерде жаңағыдай бұл кісі атаулы әлеуметтік көмекті ала алмай қалдым деп отыр. Негізі бұл жерде яғни кіріс көзі асуына байланысты болған шығар. Себебі өйткені бұл зейнетақы да есептелінеді. Иә, зейнетақы да есептелінеді бұл жерде. Яғни бұл кісілер тағы да бала туылған кезде 1 жасқа дейінгі алатын жәрдемақы мөлшерде есепке алынады. Сондықтан сол кісіге, осы кісіге жаңағыдай кірісі артуына байланысты болған болуы мүмкін. Ал егер де күйеуі жұмысқа қабілетті болатын болса, қазіргі таңда білесіздер, енгізілген мемлекеттік атаулы әлеуметтік көмек заңында жаңа 3 баладан 3 жастан асқан баласы бар азаматтардың барлығы жұмысқа қабілетті болып танылады. Ол жұмысқа қабілетті азаматтардың барлығы жұмыс істеуі міндеттеледі. Егер де жұмыстан бас тартатын жағдайда атаулы әлеуметтік көмек тек қана сол жұмыстан бас тартқан азаматқа емес, түгелдей отбасына тағайындалмайды. Мәулен мырза, көрермендеріміз түсінбей жатқан сияқты кеңірек тоқталып кетсек, нақты осы атаулы әлеуметтік көмектің
мызғымас қандай-қандай шарттар бар, және қандай өзгерістер бар дәл қазіргі уақытта. Соны түсіндіре кетейікші, тағы ашып айтыңыз, біздің эфирімізге кейіннен қосылған көрермендер де болуы мүмкін. Атаулы әлеуметтік көмек негізгі кедейлік шегінен төмен кіріс көзін алатын отбасылар жатады. Оның сомасын айта кетейік. Ол жерде 21601 теңге бүгінгі күнде. Қазір ол 3090-да, қазір тағы да статистика басқармасының ресми мәліметтеріне сәйкес тағы да күнкөріс деңгейі өзгеретін болады. Және де бұл жерде егер де жаңағыдай жұмысқа қабілетті азамат бар болатын болса, ол кісілер жұмысқа бару міндеттеледі. Әлеуметтік контракт келісімшарт жасалынады сол кісілермен, ол кісілер жаңа әлеуметтік келісімшартты сақтауы міндетті. Егер де сақтамаған жағдайда, бас тартатын жағдайда ол кісілерге толықтай атаулы әлеуметтік көмек тағайындалмайды. Бас тартылады тағайындаудан. Одан кейін жаңағы аналарымыз, егер де ол кісілер бала күтімінде 3 жасқа дейін ғана отыра алады. 3 жастан жоғары баласы 3 жасқа толып кеткеннен кейін ол кісілердің барлығы жұмысқа шығуға міндеттеледі. Қазіргі таңда енді көп көрермендерде мысалға сұрақ туындауы мүмкін. Бізде балаларымыз міне бүгін кеше 3 жасқа толды. Біз енді қазір қайда жұмысқа барамыз? Қазір мысалға балабақшалардың барлығы жабық деп. Сол бойынша қазір тағы да міне бағана айтқан заң жобасында бұл мәселе көтерілген. Егер де балабақшалар барлығы жабылған жағдайда әлеуметтік келісім шарттың созылуына да ықпал етуі мүмкін. Ол жерде нақты ашылып жазылады. Осы жерде тағы бір нәрсені нақтылай кеткім келеді. Себебі бізге хабарласқан барлық көрерменіміз жаңағы көп балалы аналар. Бұл атаулы әлеуметтік көмек тек қана көп балалы аналарға ғана берілмейді ғой? Жоқ, бұл аз қамтылған отбасыларға. Тағы да кімдерді қамтиды? Осы жөнінде түсіндіре кетейікші. Бұл жерде аз қамтылған отбасыларға жаңағы жалғыз басты аналар бар. Жалғыз басты аналар, жаңағы жалғыз тұратын өзіміздің қарттарымыз, мүгедек жандар да болуы мүмкін. Бұл жерде яғни ол жерде топ нақты шектелмеген, ол жерде барлығы кіруі мүмкін, егер де кіріс көзі төмен болатын болса кедейлік шегінен. Жақсы, түсінікті деп ойлаймыз көрермендерімізге. Енді мынау WhatsApp әлеуметтік желісіне де хаттар келген екен. Мен мүмкіндік болса қазір, егер мүмкіндік берсе көрермендеріміз, мен оқи кетейін. АСП Алматы облысын қаншамен есептеледі екен? Заттай кредит алсақ табыс көзі болып есептеледі ме дейді? Бұл сұраққа қалай жауап береміз? Кредит болған кезде, егер де кредит алатын жағдайда, несие алатын жағдайда, біздің еңбек бағдарламасы бар. Ол жерде еңбек бағдарламасымен алатын болса, бірінші 6 ай бойы ол кіріс көзі ретінде есептелмейді. 6 айдан кейін барып, өздері жаңағындай бизнес жоспарларында көрсетеді, мен осындай кіріс көзін аламын деп. Сол кіріс көзінен бастап қана есептелетін болады. Ал егер де басқа несиелер болатын болса, ол әр азаматтың өзінің жеке де тікелей өзін яғни қарастыру керек. Ол барлығын нақты айтып кесуі мүмкін емес. Тағы да бір көрерменім жазған екен, саламатсыздар ма? Менің мекен жайым өзгерді. Атаулы әлеуметтік көмекті алып жүрмін, бірақ басқа ауылда тұрам. Қалай өткізем, өтініш жауап берсеңіз, 4 балам бар дейді. Егер де мекен жайы өзгерген жағдайда, келесі өткізетін жері жаңағындай өзінің тұрғылықты жері бойынша өткізеді. Басқа ауылдық округ әкімшілігіне. Өйткені себебі біздерде аудандарда барлықтары жаңағындай әкімшілік ғимараттарындағы мамандарына өткізеді өтініштерін, одан кейін ол кісілер жұмыспен қамту орталығына жергілікті жердегі, иә. Иә. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Кеш жарық көрермен, байланыстасыз. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз аға. Сауалыңызды қоя беріңіз. Аха, біз осы Алматы облысында тұрамыз, 3 баламен квартирада тұрамын. Кеше карантин кезінде базарлар жабылып қалды. Енді апрель, май үйін 3 айдың доходы керек дейді. Сонда осы айда доход бар, 2 айдың жоқ. Справка жарай ма, жарамай ма? Түсінбейді, қандай... Қайталап жіберсеңіз сауалыңызды. 3 айдың доходы жоқ па енді бізде? Сол 2 айдың доходы, справка жарай ма, жарамай ма? АСП алу үшін бұл кісі кірісті көрсету керек қой. Иә, кірісін көрсету керек, бірақ та егер де бұл кісі 3 ай кірісім жоқ дейтін болса, бұл кісі жаңағы жеке кәсіпкер ретінде тіркелген болатын жағдайда бұл кісілерге 25 айлық есепті көрсеткіш ретінде көрсетіледі. Бұл кісі енді жаңа сауда саттықпен жүрген азамат. Иә, сауда саттықпен жүрген азамат, яғни бұл кісілердің барлықтарына 25 айлық есепті көрсеткіш көрсетіледі кіріс ретінде. Иә, сомасын айта кетейікші. 69405 теңге бүгінгі күнде. Мәулен мырза, алдағы уақытта тағы қандай өзгерістер болмақ? Қазіргі таңда жаңағы стандартта негізгі
қағаз түрінде өтініш білдіру көрсетілген, соған өзгеріс енгізілет, немесе тағда бөлек бұйрықпен енгізілетін болады. Яғни барлықтары жаңандай ЕГОВ портал арқылы өзін өтініштерін білдіретін болады. Өтініштерін білдіргенде бізде қазір мына 290-да көптеген жаңа тәжірибемізде бар. Көп азаматтарымыз алады жаңандай өздерінің туу туралы куәліктерін, жаңандай жеке куәліктерін өздерінің суретке түсіріп қана маған атаулы әлеуметтік көмек тағайындауын сұраймыз деп. Ондай азаматтарға сразу кесіп айтайық, ол кісілерге тағайындалмайды. Ол кісілерге жауап беріледі, жаңа стандартқа сәйкес сіздің құжаттарыңыз толық емес деп. Ол жерде ол кісілер, яғни ЕГОВ порталында қазір 1 шілдеден бастап нақты өтініштің бланкісі болады. Сол бланкты өздері таңдайды. Яғни өзінің қанша отбасында мүшелері бар, қанша кірістері бар, қандай жерде тұрады, соның барлығын өздері көрсету керек. Автокөлік бар, жер телімдері бар ма, жоқ па, соның барлығын көрсеткен жағдайда ол кісілерге тағайындалатын болады. Ал жаңандай тек қана суреттерін ғана жіберіп, ондай тағайындалмайды. Біз тікелей эфирдеміз, қадірлі көрермен, қандай да бір сауалдарыңыз болса, міндетті түрде студия қонағына жолдап үлгеріңіздер, себебі біздің санаулы ғана минутымыз қалды. Енді ар жағымда арыз шағым бар менің айтатын, я болмаса жолын түсінбей жатырмын деген азаматтар кімге қалай хабарласу керек? Бұл кісілерге қазіргі таңда жаңандай барлық жұмыспен қамту орталықтарының телефондары бар, біздің басқарманда телефондары бар, сол тікелей номерлеріне хабарласа берулеріне болады, немесе 1414 жаңандай колл-центріміз бар, сол колл-центрға да хабарласып, сол жерден нақты өздерінің сауалдарына жауаптарын ала алады. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен. Сауалыңызды қоя беріңіз. Амансыз ба көрермен? Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Мен Алматы облысынан звондап тұр едім. Біз Алтай биржада істедік те жұмыс. Енді міне шай ары қарай тағы создыра алмаймыз да, енді бала шағамыз бар ғой үйде қарауға. Енді алдыңғы үш айлығымыз доход деп саналып айырып ала аламыз ба? Енді бұл жерде жаңа айттым ғой, әр азаматтың өзінің келіп өтінішін нақты қарастыру керек. Ол жерде біз кесіп айта алмаймыз. Тағы да бұл жерде әр адамның өзінің отбасының жағдайы әртүрлі, және де отбасының мүшелері әртүрлі болады. Соған байланысты келіп өтініш жазыңыз, өтініш жазғаннан кейін қарастырылады. Заң жүзінде, заң аясында. Жақсы, енді біздің жаңа ескертіп кеттік, санаулы ғана минуттарымыз қалды деп, бізді тамашалап отырған көрермендерге айтарыңыз болса, мархабат. Иә, қазіргі енгіде 1 шілдеден бастап қазір атаулы әлеуметтік көмектердің барлығы тоқтатылады. Бұл жерде сіздерге қайтадан өтініш тапсыру қажет. Сондықтан өтініштеріңізді жаңандай егерде электрон цифрлы қолтаңбамен тапсырғандарыңыз абзал болады, өздеріңіздің денсаулықтарыңызға да зиян келмейді сондай жағдайда. Егерде тіпті біз интернет жүйесін ештеңкені білмейміз деген жағдайларыңызда, онда жұмыспен қамту орталығына немесе ауылдық жерлердегі әкімшіліктерге баруларыңызға болады. Ол жерде де барғанда жаңа алфавиттік режимді сақтауларын сұраймыз. Алфавиттік режимді сақтап, және де ара қашықтық өзінің сызбалары бар, сол сызбаларға арнайы тұрып, жаңа бетперделеріңізбен тұратын болсаңыздар, сіздерді міндетті түрде толық қамтып, өтініштеріңізді алатын болады. Мәуле мырза, бүгін қауырт қызметтеріңіздің арасынан уақыт тауып біздің студиямызға келіп көрермендеріміздің сауалына жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Лайым жақсы жаңалықпен ғана жүздесе берейік. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт осымен тамам. Дәл қазір WhatsApp әлеуметтік желісіне 100-ге жуық әр өңірден хат келіп түсті. Оның бәрін міндетті түрде ескереміз. Хабардан кейін біз сіздерге мамаммен бірге отырып жауап беретін боламыз WhatsApp әлеуметтік желісінде. Сондықтан Жетісу телеарнасымен бірге болыңыздар, хабарласыңыздар. Өзіңізді де өзгені де сақтаңыз, үйде болыңыз. Амандықта жүздескенше.